Абай облысында Қазсушар мекемесінің филиалын құру қажет. Өйткені аймақта су тапшылығы өзекті мәселеге айналып отыр. Өңірдегі егін егіп, мал өсірумен айналысатын шаруалар бұл мәселенің тезірек шешілгенін қалайды. Тақырыпты әріптесім Азамат Қасым толықтырады. Ақсуат ауданында Қазсушар мекемесіне қарайтын 3 су тоспасы бар. Соның бірі 6000 гектарға жоқ суармалы жері бар Қарғыба су тоспасы. 2016 жылы мұнда күрделі жөндеу жұмысы басталғанымен құрылысы аяқсыз қалған. Соның кесірінен алқаптағы су беру мөлшері бірнеше есеге азайыпты. Біз қазір 1300 гектарын ғана игеріп отырмыз. Қалғандарына су бармайды. Жаңа ремонтқа байланысты ма? Ремонтқа байланысты. Өйткені су отводной каналмен жүріп жатыр, айналмалы каналмен. Мына жерде жаңа көрсеткендегідей жаңа тоғанмен келетін мына мес хозяйственный канал дейді, соның жетеуіне бірдей су бармай тұр. Біз аварийный көкбұқа деген бір каналмен ғана су беріп отырмыз ол жерден. Мұның зардабын әсіресе жергілікті шаруалар тартып жатыр. Бұрын 300-ге жуық шаруа қожалығына су берілсе, қазір тек 100-ден астам шаруа қожалығы тіршілік көзіне қол жеткізіп отыр. Ауылда 40-50 шаруа қожалығы бар. Бәрі қазір қарап отыр. Мына жақтан келе жатқан жолдың екі жағы тұнып тұрсын. Шошқа. Қазір мен мынандай жағдайда, қазір құрғақшылық кезі шөпті тарығып отыр бәрі. Міне осы шошқа жоқ. Егін егетін, 2000 гектарда егін егетінбіз осы сұрақ. Бәрі өзінен, бәрі былай шығып кетеді, қазір жем де жоқ. Үржар ауданында Қарақол су қоймасының жағдайы да мәз емес. Сыйымдылығы 55 миллион текше метр болатын нысанның құрылысы өткен ғасырдың 80-ші жылдары басталып, сол күйі аяқталмай қалған. Су жеткіліксіз болғандықтан жергілікті халық бау-бақша өсіре алмай отыр. Шөп те жеткіліксіз. Өңірдің су шаруашылық саласында осындай қордаланған мәселелерді жүйелі түрде шешу керек. Ол үшін Қазсушардың Абай облыстық филиалы тезірек құрылғаны жөн дейді су шаруашылық саласының ардагерлері. Басқа облыстар қазір бөлінген, біздің облыс қана бөлінбей тұр. Міне бізде мамандар осы ауданда маман істейді. Бір мәселе шешетін болса, Шығыс Қазақстан облысына барады. Ол бөтен облыс болғаннан кейін енді көзқарасы басқаша болады ғой ол енді. Сондықтан мен ойлаймын, бірінші кезекте қазір бізге өз Абай облысында осы структураны басқаратын бір мекеме керек. Қазсушардың Шығыс Қазақстан филиалы бойынша бөлу туралы оның мәселесі негізі экология және табиғи ресурстар министрлігінің құзыретіне жатады. Жалпы қазіргі кезде Шығыс Қазақстан филиалы екі облыс бойынша жұмысты атқарып отыр. Абай облысында филиалды ашу үшін жалпы қосымша қаражат керек. Республика бюджетінен қаражат бөлу керек. Бұл қаражат қашан бөлінеді? Мекеменің Абай облыстық филиалы қай уақытта ашылады? Осы және өзге де сауалдарымызды экология және табиғи ресурстар министрлігінің өкілдеріне қойғанбыз. Алайда олар жауап беруден бас тартты. Абай облысынан Азамат Қасым, Медет Өмірханов, Хабар 24.